Марин және оның достары. Мұхиттағы қызықтар. Теңіздің түбі басталды күн. Біздің көңілді Марин жүрет жайнап. Достарға барып жүзіп, кеш батқанша жүрет ойнап. Ойнап. Тату бәрімен асыр жүгірген. Шытырман оқиға күтеді үнемі алда. Теңіздің түбі құпия, білуден қапы қалма. Күтеді не бар? Алға! Алған еке басты. Су астында түрлі қызық күтер. Бар қиындықтар бізді айналып кеттер. Кеш батқанда аяқталар ойында. Ал ертесі дүттермен қосыламыз. Ойынға! Офицер Марин. Тезірек полицей сүңгүрі болсам ғой. Тамаша болар еді, бүгін өмірімде ең керемет кім болады. Өте үлкен алып акула жүзіп келіпті. Және менің әкем полиция бастығы сол акуланы ұстап алды да, жұлқылады, акула жылап жіберді де, жүзіп кетіп қалды. О, керемет! Бірақ мен сол акуладан да әлде қайда қорқыншысын ұстап алғым келеді. Мені командаң алшы, менде ойыншық қару бар, пиу-пиу-пиу. Ал мен алдымен гүлмен балашам. Қарақшылардың апанын анықтап алам. Содан соң оларды сұлулығымен құлатамын. Содан кейін Марин оларға шабуылдай алады. Ей, барасыңдар ма? Бұл мұхитта мен шеш алмайтын құпия жоқ. Ұқтыңдар ма? Қаланы құтқарып қорғау тамаша ғой әрине, бірақ ол жерде үлкен акулалар болмайтын шығар, иә? Мен қорқам. Қорқпа, қасымызда әкем болады. Сонымен полицейлер немен айналысады деп ойлайсыңдар? Полицейлер бұзақыларды ұстайды. Полиция қаланы қорғайды, олар батырлар. Иә, қала тыныштығы үшін мен жауап беремін. Олар ең қиын қылмысты шеше алады. Мұқтары күшті болу үшін немен құрыптенесіздер? Тәтті шейтін шығар. Маржан тас қосылғаны ең керемет. Мен балдыр қосылған іркілдекті жақсы көрем. Ол іркілдек тым майлы ғой. Оның үстіне жаттығу керек. Мен секіртпе алып келдім. Содан кейін бейсбол ойнайықшы. Тәтті. Тыныштаңдар балалар. Сендер мұнда полицей боламыз деп келдіңдер ғой. Сонда біз бұзақыларды ұстаймыз ба? Ең сорақыларын ұстайсыңдар. Қылмысын ашамыз ба? Иә. Мен ғана жұмыс істей беремін бе сонда? Акулаларды үркітеміз бе? Сендерге тамаша әрі жауапкершілік мол тапсырма беріледі. Алақай! Біліп едім. Бұл айдақар жанартауы. Мәссаған! Егер қақпаға ашылса, көне аңыз бойынша теңіз айдақары шығып аспанды ұрлап кетеді. Теңіз айдақарлары керемет екен. Әке, қақпағын ашшы, мен айдақарды көргім келеді. Бұл жай ертегі ғой. Бірақ қақпаға ашылса, шынымен бір сұмдық болады. Лаулаған лава жарылады. Жарылыс болмас екен. Сосын не болады? Қайнаған лава суды ыста береді, ыста береді. Су әбден сығанда судағы бүкіл тіршілік құриды. Марин, бұл сұмдыққа жол бермейтін шығарсың. Лаван ұстап тұру үшін мына кішкентай қақпақ жарай бере ме? Енді айдақар жанартау ешқашан атлап көрген емес, сондықтан бізге қауіп төнбейді. Солай ма? Бұл қақпа өте маңызды, ол қаламызды қорғап тұрады. Мынау тесік қақпа ма? Неден қорғайды екен сонда? Альто, көмектесіп жіберші. Мәссаған! Альто, анау бір кішкентай тасты көріп тұрсың ғой. Я көріп тұрмын, соны шығарып алып келші.
Tamasha, sen alğaşkı buzağındı ıstap aldın. Jene mağan kılmışısın aşuğa kömektestin. Niye? Al balakaylar tanğı tek serse ayaqtaldı. Niye? Bunun bari şim bolğan ba? Ne boldı? Nağız kılmış duralı söylesemiz be? Balıktardı kaup katerden kutkaru üşin. Zulumdar zan kızmetkerlerine tapsırı üşe. Zulumdarda. Bizdin qalada eşkanday zulum joq. Niye? Zulumda kılmıskerde qaraqşada joq. Ya. Senin jumısın sonda osuma tam jeñil deysin be? Opıñay qoy. Jarayda onda kündüzgü tekseristi sender jürgüzesiñder. Jaray. Марин және оның достары. Полицейлер қылмысты анықтайды десем, олар қақпаға тіреліп қалған тастарды шығарып жүреді екен ғой. Ай, тұттым болмағанда тасты шығарып алды. Ал мен әлі түк бітіргенде жоқпын. Бір түрлі сен алмай жүрмін. Бұл жерде маңызды деген шаруалар болу керек еді ғой. Ондай жұмыс болса да, оны мен атқармайтыным анық. Достар. Болды. Ендеше бәріміз полиция болып ойнайық. Көмектесіңдер, құтқарыңдар! Назар аударыңдар, қала тұрғынына қауіп төнді. Акватобалға, Найзағай Марин. Супергого. Ақылы тасыған Донышпан Лоджик. Зұлымдар, акватоп тәртіп орнатады. Ха-ха, мен сендерден қорықпаймын. Ой, бұл кім? Оның лақабаты газдалған Альдо. Сабыр сақтаңыздар, сізді құтқарып аламыз. Батыл Найзағай Марин, абайла. Лазерімді байқап көр. Акватоп, қаруланайық, атқыла. Ой! Эй! А? Эй! Ой, а? Нысанамыз тығыр қатырелді. Солай ма, менің ақабатым туралы ойланып көрмедіңдер ме? Газдалған Альдо! Ендеше қазір білесіңдер! Марин! Таң-паң! Болды, менің ойнағым келмейді. Сен ойнамасаң, сонда біздің топ кімді құтқарады? Маған бәрібір, құрбан болғаннан жалықтым. Жалықсаң зұлым болып ойна. Сен не деп тұрсың? Мен сияқты сөп-сүйкімді қалай зұлым болады? Достар, есімнен шығып кетті. Қазір түске тексеріс қой. Мүмкін ойынды қоя тұрсақ қайтеді, а? Ей, әкем бұл қалада зұлымдар жоқ деп айтты ғой. Бұл жерде не болуы мүмкін? Иә, бірақ та қойшы, газдалған Альто бізге керемет тосын сый дайындаған сияқты. Ой, достар, естімедіңдер ме? Мынау менде өте керемет болып шықты. Достар, бұл сырттан шыққан дыбыстар сияқты. Сенімдісің бе? Виви, сенің құлағың нашар еститін болған ба? Есту қабілетім жақсы. Сырттан шыққан дыбыс деймін ғой. Дәл солай. Тесіп қақпа сынып қалды. Масқара. Марин, қайда кеттің? Білмедім. Енді қайттік. Жағдай нашар, су сый бастады. Ей, акватоп, көмектесіңдер. Я, акватоп, біз қақпағын жабуымыз керек. Ой, бір, екі, жабыл! Мен мұндамын. Ой, қазір түсір балам көмектесіңдер. Сәлем, балам. Сәлем. Алақай, офицер келді. Бұлай тұрыңдар, бұл қауіпті. Әке. Әке, абай.
Лайла! Мәссаған! Енді дұрыс болды. Әке! Әке! Кешірші мен әке өңгірде ойнайық деп мен айтып едім. Жоға, полицейсің өрі болу қызғы емес деп мен айтып едім ғой. Жоқ, бәрі дұрыс. Ең бастысы бәрің аман саусыңдар. Қане, еңсемізді көтереміз. Негізі сендерді мақтан тұтам. Сендер қорқсаңдар да кері шегінбейдіңдер. Балалар, сендер әлгі кішкентай тасты қас күнім деп атаған кезде, мені есімнен адасқан шығар деп ойлаған боларсыңдар. Ол тас сұмдық қас күнем болған екен. Ендігәрі қоршаудың жанынан тағы бір тас көрсем, мен оған көрсетем. Жарайсыңдар. Офицер, сіз ана қақпақты қауырсын құрлы көрмей көтеріп алғаныңызға таңым бар. Шынымен керемет болды. Сіз нағыз сүңгір қайықсыз. Рас па, қақпақ деген еш нәрсе емес қой. Мен әлгі алып акуламен алысқан кезде 25 метрлік сүңгіні бір қолыммен көтергем. Альто 15 метр деп еді ғой. Және оны екі қолымен көтерді деген. Қанша қолымен көтеріп, қандай сүңгіні пайдалансам да әлгі акула киттен де үлкен болғаны рас. Тістері де дәу, өте дәу. Демінің иісі де сұмдық. Торт! Торт! Бәрін түсіндің бе, оны пошта жәшігіне сала салу керек. Жарайды. Мариен, қайда кеттің? Мынаны әкеме жіберуім керек. Жылдамдатқаның дұрыс. Мінекей. Мәссаған торт. Бір атақты кондитердің сабағына бардым. Қалаға қонақ болып келіпті. Сол жерде осы торты пісіріп берді. Керемет, дәмді көрінеді екен. Жоқ, алдымен жұмысыңды бітір. Ой, Руби оянған сияқты. Тортты осында қалдырайын. Қайтып келген соң шейсің. Жарай, торт. Күте тұр. Тез келем. Ой, жоқ, әке. Қане, шоколадты торттан бір тілік жейсің бе? Жоқ, Марин, тортты менен бұлай опаңай ала алмайсың. Өмірдегі ең дәмді торт. Әкешім, ол менің тортым еді ғой. Дұрыс. Енді торт үшін төбелесек. Осындайда отбасы болам екен. Жоқ, олай етпе. Тағы бір тортты беріп қоймаспын. Марин, не істеп жатырсың? Торты әкемнен жасырып жатырмын. Тек оған еш нәрсе айтпа. Анашым, еш нәрсе айтпаймын деп уәде берш. Жарайды, тек жылдамдат. Жоқ, алдымен уәде берем деп айт. Жарайды дедім ғой. Жұмыстарыңды бітіріп кел. Жарайды, саған сенем. Руби, сенің ұл болмағаның қандай жақсы. Әже! Ол қайда кетіп қалды? Тез келем деп айтты ғой. Өзі тым қартайған кісет. Марин! Виви, сәлем. Қайда бара жатырсың? Әкем жұмыс тапсырып еді. Жарайды онда. Не жұмыс? Бірге барсам бола ма? Хатты жіберуім керек. Сенде бір нәрсе жіберуім керек пе? Жоқ, еш нәрсе жібермеймін. Бірақ есесіне менімен ішім пыспайтын болады. Ішім пысқан жоқ. Сенде бір жерге барайын дедің ғой. Дәл солай. Әжемді іздеп жүредім. Марин, оны көрмедің бе? Әжеңді ме? Жоқ, көрмедім. Егер бір жерден көріп қалсаң, оны үйде күтіп отырғанымызда айтшы, жарай ма? Айтамын. Асығып тұредім. Сау бол. Тор. Дайын, енді торты жеу керек. А?
Бұл Вивидің әжесі ғой деймін. Бірақ, үйде торт бар ғой. Кешіріңіз, кешіріңіз. Сіз Вивидің әжесі емессіз бе? Иә, сен достарының бірі шығарсың. Иә, дәл солай. Менің атым Марин. Марин, дәл өзі. Вивим күн сайын тек сен туралы айта береді. Виви сізді бүкіл қаладан іздеп жүр, сізді үйде күтіп отырғанын айтты. Иә, өзімде үйге қайтқым келеді, бірақ алдымен бір нәрсені тауып алуым керек. Қолың бос сияқты ғой, маған көмектесесің бе? Иә. Көп рахмет саған. Мені ең жақсы балдырлар өсетін жерге алып баршы. Бірақ торт. Бір нәрсе дұрыс емес пе? Маған көмектеспейсің бе? Бірақ торт. Әже, не істеп жүрсіз? Суысы ондай таза әрі салқын. Марин, саған осындай таза әрі кішкентай қалада тұру бұйырған екен. Айтпаңыз, бірақ уақытты текке кетірмейік. Қатты асығыссың ғой, бір жер өртеніп жатыр ма? Жарайды, кеттік. Марин және оның достары! Ой, шаршадым. Кішкене тынығып алуым керек. Ұзақ па? Үйге қайтуым керек еді. Соңғы рет әткеншекке қашан тербелгенім есімде жоқ. Кішкентай кезімде әткеншектен түспеуші едім. Ол күн кеше ғана өткенде. Әже жүрсек қайтеді. Өзге балалардан да қатты тербелетінмін. Марин, тербетіп жіберші. Не? Қане, әжеңді тербетіп жіберші. Жарайды. Ұялмай қатты тербей бер. Кеттік анау жерге барайық. Меніңше анау жаққа баруымыз керек. Жоқ, ол жерде жақсы балдырлар жоқ, арам шөптер ғана. Әже, ол жерде еш нәрсе жоқ. Бір түрлі кішкентай қызыл арам шөптерге неге сонша қуанасыз? Қалжыңдап тұрсың ба? Мұндай балдырларды үлкен қалада сатып ала алмайсың. Қымбат. Рас па? Рас. Бұрындары жиі кездесетін, бірақ қазір теңіз ластанған соң оларды оқшау тұрған қалаларың сияқты жерлерден ғана таба аласың. Табу қиындай түсті. Демек осы уақытқа дейін сіз оларды іздедіңіз бе? Иә, дәл осылар. Бірақ аса ерекше болып көрінбейді. Неткен дәмді? Дәмі керемет емес пе? Ой, өмірде мұндай дәмді нәрсе жеп көрмеппін. Бір сәтте қышқыл да татты. Не үшін сонша уақытымды іздеуге сарп еткенімді енді түсіндің бе? Егер маған көмектесемесеңіз, олардың дәмін ешқашан білмеседім. Сізді кездестіргеніме сондай қуанып тұрмын. Жақсы болды. Бұлардан қандай керемет торт пісіруге болатынын білесің бе? Дәмі тіл үйірердей болатын шығар. Оның да дәмін көрсе ғой. Торт! Қарным ашып кетті. Бір нәрсе жеп алайын. Торт салынған қорап. Торт қой. Нағыз торт. Рахмет, Марин. Осы бір жарқын жүзді сүйкімді баланы не үшін жақсы көретініңді түсіндім, Виви. Не деп тұрсың? Қартайып қалғаны ұмыта береді. Сау бол, Марин, рахмет. Марин, кешкі асқа қалсаңшы, тәтті бір нәрсе пісіріп берем. Қарның ашып кеткен шығар. Қуана қалар едім, бірақ үйге кетуім керек. Сау болыңыз, әже. Сау бол, Виви. Сау бол, Марин. Сау бол. Үйге келдім. Әке, неге олай істедің? Бір нәрсе болды ма? Торт айтып тұрсың ба? Бар болғаны торт қой. Жеп қойдың ба? Бәрін бе? Сені кітеп жазылған жазуы болмады. Анашым, әкеме торт туралы айтпаш деп едім ғой. Уәде бердің ғой, уәде бердің. Оған еш нәрсе айтқан жоқпын. Сен шынымен де барлық тортты жеп қойдың ба? Солай болып қалды.
Шынымды айтсам, кейде үш балам бар сияқты. Торт! Торт! Құтқару қоңырауы. Ол ендігәрі ешқашан тортымды тартып алмайды деп өзіме уәде бердім ғой. Мені мынаны Вивидің әжесі Маринке алғыс ретінде беріп жіберіпті. Торт! Мынаны Вивидің әжесі өзі пісірген бе? Марин, білмеушімедің, саған айтқан атақты кондитер Вивидің әжесі ғой. О, мәсаған! Қалағаныңша жесең болат, Марин. Олай болмайды. Хей, әкешім, бәрімізге де жетет. Рас ба? Иә. Керемет. Керемет, әкешім, сен бірінші же. Әке. Сүйкімді. Бұл кішкентай кезінде анашым осындай торт пісіріп беруші еді. Ондай дәмді ешқашан кездестірмеспін деп едім. Иә, мен де кішкентай кезімде осындай торт жегенмін. Рецепті қандай екен қызық. Оны сирек кездесетін теңіз қызыл гүлдерінен пісіреді. Теңіз гүлдері? Кішкентай кездеріңізде олар барлық жерде өсетін, бірақ енді оларды тек қаламыз сияқты таза жерлерден ғана кездестіре аламыз. Марин, оның бәрін қайдан білесің? Тым ақылды болғаным үшін шығар. Мәссаған тортты жақсы білем деп ойлап ем, бірақ олым нағыз торттанушы екен ғой. Бізге қармақ қол керек. Демек шешілді. Театр фестивалінде Бабл Рейнджерлерді қоямыз. Орныңнан тапжылма, капитан қармақ қол. Бабл Рейнджер сенің барлық сұмдық істеріңді тоқтатады. Мен Бабл Рейнджерлер туралы фильмді 100 000 рет көрген шығармын. Бірақ басты рөлді мен ойнайым. Бірінші рейнджерді. Бірінші рейнджер мен болам? Жоқ, мен болам. Қалған үш рейнджер кім болады? Ал капитан қармақ қол ше? Тоқтаңдар, кімнің қандай рөлді ойнайтынын жеребе арқылы шеше салмаймыз ба? Жеребе тастаймыз ба? Таяқшаға қарамау керек қой. Төртінші рейнджер. Үшінші. Екінші. Тек екеу ғана қалды. Бірінші рейнджер немесе капитан қармақ қол. Не қарап тұрсың, алсаңшы болды. Мүмкіндік 50-50. Бұлардың қайсында? Рейнджерлер шығады қайсында? Болды, мен біреуін ала салайын. Тоқта! Егер мен бірінші рейнджердің таяқшасы болсам, міне мынау болар едім. Жоқ, тоқта. Бәлкім бұл арандату шығар. Мен мынаны аламын. Жоқ, тоқта. Гого, оны алма. Мұнан қайсы енді? Альто! Жоқ, тоқтаңдар, бір амалы болу керек қой. Жарайды. Не? Капитан қармақ қол. Капитан қармақ қол болмауым керек еді. Бәрі бітті. Саған жарасар. Мен неге сенімен ауысуым керек екен? Гого, өтінем, мен бірінші рейнджерді ойнау үшін туылғанмын. Ал мен? Өтінем, Гого. Егер бұл сен үшін соншалықты маңызды болса, онда келісем. Алақай, рахмет. Менің ең жақын досым Гого, яғни қарақшы капитан қармақ қол. Капитан қармақ қол, сенің шаруаң осымен бітті. Сен сәтсіздіктер күтіп тұр. Сәлем, мен әлемдегі ең жауыз қарақшамын. Мен бәріңнің көзіңді құрта. Логик, енді сенің сөзің. Сен бізге тәтті таратып жатқандай сөйлейсің ғой. Гого, сен бәрімізді қорқытуың керек. Әрі қарай, Бабл Рейнджерлер, мен сендердің ең сұмдық дегенде сұмдық. Альто жауызды сен ойнауың керек. Бұл рөл Гогоға келмейді. Тоқтаңдар, балалар, мен тағы бір байқап көрейін. Мен сендердің ең сұмдықтарың. Қане біраз үзіліс жасайық. Ал оған дейін мен Гогоға қорқытуды үйретемін. Мен мұхиттағы ең жауыз қарақ. Қаттырақ! Мен мұхиттағы ең жауыз қарақшамын. Тіпті сұмдық, ызаланып айтсаңшы. Жарайды.
Мен мұхиттағы ең жауыз қарақшы. О, міне жақсы болды. Енді келесі сөз. Бабл Рейнджер дайындал. Мен сенімен есеп айырсам. Бабл Рейнджер дайындал. Мен сенімен есеп. Альто, есеп айырсу деген жаман сөз емес пе? Сахнада ұрысуға бола ма екен? Жарайды, дайындал. Мен сенімен есеп айырсам. Тамаша жауызға ұқсап қалдың. Енді ал Рейнджер, алмасымның иісін көр де. Ненің иісін? Ой. Ой, Коко, бәрі дұрыс па? Бәрі жақсы. Сондай көңілді болды. Мәссаған біз қандай керемет біз. Нағыз Бабл Рейнджерлер. Марин, қандай керемет болып кеткенсің? Альто, Гого қайда? Тұра тұрыңдар, қазір көресіңдер, оны танымай қаласыңдар. Балалар, сәлем. Мәссаған, Гого, нағыз қарақшы болып қалыпсың. Рас па? Жақсы, енді дайындықты бастаймыз. Жоқ, Бабл Рейнджерлер, менен қаша алмайсыңдар. Қашу, Бабл Рейнджерлер ешқашанда қашпайды. Капитан Қармақ қолдың ашуына төтеп беруге дайындалыңдар. Рахмет, қарнымыз аш емес. Қойылым ертең, біз күлкіге қалатын болдық. Ол үйренді деп едің ғой. Балалар, Гого шаршап қалған болар. Біраз тынығып алайық. Альто, байқұс Гогоны сонша қинағанша осы рөлді өзің ойнай салсаң қайтеді? Ойланып көрейін. Альто, қойылым жақсы шығу үшін барымды салам деп уәде берем. Қойылым ертең. Біздің мүлдем уақытымыз жоқ. Жарайды, бұлай болмайтын шығар деп үміттеніп едім. Сен жауызсың, жамансың. Сен әлемдегі ең сұмдық қарақшысың. Тыңдашы, Альто. Сен өзің бір түрлі болып барасың. Тыныш ойыңды жинақта. Сен барлық жауыздардың ішіндегі ең жауызысың. Қарақшы капитан Қармақ қол. Сен Бабл Рейнджерлердің сасайын беру үшін туылғансың. Марин және оның достары. Олар көп қиындықты еңсеріп, зұлымдықты жеңуді үйренді. Бабл Рейнджерлер! Бабл Рейнджерлер алға! Аквавил қаласының тұрштығына жауыз қарақшы капитан Қармақ қол қауіп төндіріп тұр. Бабл Рейнджерлер, мен сендердің ең сұмдық қорқыныштарыңмын. Мәссаған ол тура жауыз сияқты. Мен арнайы жауыз болудың жаттығуларын жасаған болар. Солай сияқты, сонымен Бабл Рейнджерлердің уақыты келді. Эй, капитан Қармақ қол! Бабылдар әдізі қорғандар! Ой. Эй, Гого, декорацияларды лақтыруға болмайды. Гого, сценарий бойынша ойна. Жаб аузыңды, Бабл Рейнджер. Дайындалыңдар, қазір сазайларыңды бере. Не болып жатыр? Гого, өтінемін, тынышталшы. Менің атым Гого емес. Мен капитан Қармақ қолман. Жақсы ойнап жатыр, е? Нағыз дарын дерсің. Ұстаңдар оны, Бабл Рейнджерлер. Бабл Рейнджерлер, менен қашып құтыла алмайсыңдар. Гого есінен адасты. Альто, сен оған не істегенсің? Оны гипноздап тастаған сияқтымын. Ол енді өзін жауызбын деп ойлап жүр. Не? Кешіріңдер, бұлай болады деп ойламадым. Сонда қазір біз қауіп тақмақпен күресіп жатырмыз ба? Тамаша, мен сендерге оз елінің сиқыршысын қояйық деген едім ғой. Онда қазір жауыз мыстан Гогомен күресіп жатар едік қой. Таптым. Онда Гогоны бақалшыққа қамап, сабасына түсірейік. Альто, қане, барды ұста оны. Неге мен баруым керек? Бірінші рейнджер болуды өзің таңдадың ғой. Қайда жүрсіңдер, өңшен қорқақтар? Бабл Рейнджерлер менімен күресіңдер. Ол қандай қорқыныш деді? Осының бәрі сенің гипнозыңның кесірінен. Дұрыс айтасың. Қане, Альто. Бара жатырмын. Сен, капитан Қармақ қол.
Жіберіңдер, жіберіңдер. Тезірек бітір. Бабл рейнджерлер, біз жеңдік. Кім бір түрлі бір нәрсе жетіспей тұрған сияқты. Üçte eserler keremet eken. Bubble Ranger'lar imandarımda yürürler. Keremet. Broadway'den de keremet boldu. Bubble Ranger'lar! Basım ay! Ay, ne oldu? Gogo, sen elimdeki en korkunuştu jauz boldın. Rast ba? Ya, buna şapalaktın bəri sağan. Jarayısın, kapitan Karmakol. Mes sağan, bərini rahmet. Keremet. Biz sınğan dekorasiyalar için orıs estedik, esesine körermen közayımı jüldesin aldık. Осының бәрі біздің Гогоның керемет өнерінің арқасында. Гого, сен керемет ойнадың. Негізі алғысты альтоға айту керек. Кешірші, Гого, мен тек жақсы ойнап шықсақ дегенмін. Тек ендігәрі олай істеме. Әйтпесе сазайыңды берем. Қорқып кеттің бе? Ең керемет хат тасушы. Мәсаған, қанша жинағанымызды қараңдар. Бірнеше күннен кейін іші толып кетеді. Ақшамды үнемдеу үшін кәмпит алуды доғардым. Жақсы жөндеуге жеткілікті ақша жиналар. Жоқ, одан да кәмпит сатып алайық. Бәрін ашық күлгін түске бояймыз. Көзімнің түсімен әдемелесін. Барлық түсіміз түсіп қалғанша кәмпит жейтін боламын. Иә, достар, жақсы ой екен, бірақ ақшаны жаңа ойыншық алуға құртқан анағұрлым жақсы. Иә, келісем, жақсы ой. Сөзіме сеніңдер, перделі ойыншықтан да жақсы. Лоджик, сен қалай ойлайсың, ақшаны не нәрсеге жұмсар едің? Достар, бәрін мұнаған қараңдаршы. Лоджик, бұл не? Біз тастайтын қоқыс теңізде жүзіп жүр. Олар теңіз жануарларына қатты зиян тигізуі мүмкін. Байғыз сегіз аяқ байланып қалғандықтан өзіне тамақ таба алмайды. Теңіз шаянның үніндегі жыртықты қараңдаршы. Сұмдық қой. Қоқыс өзінен өзі жоқ болып кетеді деп ойлаушы едім. Осы жануарлардың бәріне көмектесу үшін бір нәрсе істей аламыз ба? Иә, оларға көмектесуіміз керек. Тек қалай көмектесеміз деген мәселе бар. Міне қараңдар, мына белсенді экологтар бар уақыттарын осы жануарларға көмектесуге жұмсайды. Бірақ керек жарақты сатып алуға үнемі ақшалары жете бермейді. Ақшалай дейсің бе? Дәл солай. Оларға мынаны жіберсек қайтеді? Иә, ақшаны қандай қиындықпен жинағанымызды білемін. Бірақ оларды теңіз жануарларына көмектесуге жұмсасақ жақсы емес пе? Керемет ой, Марин. Бәрін күлгін түске бояуға әрқашан үлгереміз. Меніңше керемет ой. Және олардың қандай жақсы адамдар екені туралы хат жазайық. Ал жоғарғы жағына үлкен әріптермен менің есімімді жазайық. Біз маржандар қарауылымыз. Енді жануарлардың да қарауылы боламыз. Жақсы болатын еді. Керемет. Енді қара қоқысты тек қоқыс жәшігіне салатын болам, сөз берем. Ал мен қоқысты тәтті мақтаға айналдыратын машина жасау үстіндемін. Әзірге осы ойларың керемет. Қымбатты теңіз шаяны мырза мен сегіз аяқ ханым, тезірек жазылып кетіңіздер. Көңілдеріңіз түскенде күлдерді ескеңіздер. Солай істеуіне көмектеседі. Және сіздер арқашанда маржандар қарауылына арқа сүйей аласыздар. Достар, сондай кереметсіңдер. Естен шығармаңдар. Дайын. Тезірек жіберсек қой. Поштаға апарып салайын. Бірақ алдымен тиындардың бәрін қағаз ақшаға айырбастау керек. Жарай. Бүгін сәл бұлтты боп тұр. Қазақ пошта жұмыс істей ме екен?
Бұлтты киттер өте төмен жүзет. Бұл деген ауа райының бұзылғанын білдіреді. Марин жылдамдатқаның жөн. Марин абай бол, да ол тұратын сияқты. Уайымдамаңдар. Дайын! Дауылдың алдын ала ескерту. Бұлтты киттердің көшуі төмен әрі жылдам болып жатыр. Күткенде емес. Қатты дауыл тұруы ықтимал. Марин, тоқтай тұр. Қайда барасың? Жел соғып тұр. Көшеге шықпай тұр. Бірақ мен қоқыстан зардап шеккен теңіз жануарларына көмектесуім керек. Қалай көмектеспекшісің? Теңіз қауіпсіздігін бақылайтын экологтар тобын қолдау мақсатында садақа мен хат жібергіміз келеді. Жарайсыңдар, бірақ хатты жібере сала үйге қайта орал. Жарайды. Қане хат жақсылық жаршысы бол. Сен не, қашып кетпекшісің бе? Жоқ, менен қаша алмасың. Демек солай де. Хат, қайда кеттің? Осында екенсің ғой. Неткен алаңға сар едім. Қайдағы бір балдырды хатымыздағы китке ұқсаттым. Қаланың маржандар аймағын қорғаңдар. Бізде жарнама берсек болар еді. Анағұрлым тиімді болар еді. Үш тастың бәрін жина сәттілік болады. Әке Альто газетке шығыпты, Альтоның жолы болғаш. Көк киттің суреті қандай әдемі. Бірақ хатымыз қайда? Не? Хей, сен, тоқта! Тоқта деймін! Марин және оның достары! Ей, тоқта, тоқта деймін! Байқұс сегіз аяққа көмектесуіміз керек, және теңіз шаянына да! Хей! Жоқ, тек ол жаққа емес. Мырза, аузыңыздағы хат маған ауадай қажет. Түкіріп тастаңызшы өтінемін. Түкіріңізші. Жаңа ғана өмірімді құтқарып қалдың. Кішкентай кит, алғысым шексіз. Сау бол, сау бол. Хат. Марин!
жорған түсіп кеткен. Хатты пошта жәшігіне салдың ба? Айту, әрине салды. Қалжың даптырмын, олар ендігі хатты алғанда шығар. Ауа райы мен пошта бағдарына талдау жасадым. Хатымыз әлі жете қоймады. Маржандар қарауылдарының хатын алғанда қатты таңданатын болды. Иә, солай ғой. Жоқ, достар, хат шығып кетті. Не дейсің? Ұшу жылдамдығын ескерсек, хатты қуып жетуге еш мүмкіндігің болған жоқ. Тіпті үлкен жылдамдықта жүзсең де жетпесең. Иә, бірақ ақшамыз да бірге кетті ғой. Достар, қатты өкініп тұрмын. Бәріңді ұятқа қалдырдым. Қолымнан келгеннің бәрін істедім. Бірақ біз тағы хат жазсақ болады. Иә, бірақ сонша уақыт жинаған ақшамыз желге ұшып кетті. Маған сенбеулерің керек еді, достар. Кешіріңдерші. Марин, көңіліңді түсірме, Виви дұрыс айтады. Тағы да ақша жинап, тағы хат жазамыз. Біз үшін өзіңнің аман қалғаның маңызды. Келсем, әйтпесе дұрыс болмас еді. Бірақ ол ақшаға көп кәмпит сатып алар едік. Тіпті алып кальмар жей алмас еді, немесе балдырлы гамбургерге әбден тояр едік. Бірақ әрине, Марин, сенің аман сау келгенің бәрінен де маңызды. Достар, қараңдар. Әртүрлі теңіз тіршілігі иелерін құтқарумен айналысатын лагерге өте ерекше хат келіпті. Бұл Аквавил қалашығының балаларының ғажайып хаты. Олардың бізге жіберген ақшасын алып, еңбегіміз еленіп жатқанына қуаныштымыз. Маржан қарауылдар, сендерге көп рахмет. Марин, Альто, Виви, Лоджи, Гого. Рахмет. Менің атым датады, естідіңдер ме? Менің есім датады. Қалайша бұлай болды. Ғажайып деп осын айт. Марин сондай жақсы адам болған соң, бүкіл әлем ол үшін хатты өзі жеткізіп берді. Сонда да қалайша болды? Оны кішкентай кит жеткізді. Мені құтқарған кішкентай кит, достар. Ол әлемдегі ең керемет кит. Марин! Кішкентай кит, үлкен көк кит. Рахмет саған, рахмет! Көп рахмет! Сау болыңдар! Менің қарындасым Руби! Горки, қарашы, бұл теңіз алдын жылзы. Ол туралы не айтатын білесің бе? Егер одан тілек тілесең, міндеті түрде орындалады. Егер күндердің бір күні теңіз алдын жылзын тауып алсам, одан мен тілейтінім... Руби, доғар. Руби! Осылай жүрсек, еш қашан жинап бір... Олай, бәлкім 10 сағаттан кейін тынышталатын шығар. Жоқ, Руби, сен алаңға паралмайым. Бүгін тазалық күні екенін білесің ғой. Болды. Анашы, мәкем, Рубиді қарай тұрайым ба? Шын айтасың ба? Жақсы болушы еді. Әрине қараймын, ағасы емеспін бе? Рахмет, Марин. Ұлымызда ер жетіпті. Қандай ойын ойнайық? Руби, кубиктерді жақсы көресің бе? Руби, доғар, заттарды лақтыруға болмайды. Жоқ, тек бұл емес. Алтын жылдыз, саған еш нәрсе болмағанына қуаныштымын. Суығынай, доғар деймін. Тапаншамды орнына қой. Қой деймін саған. Оны жаңа ғана сатып алдым ғой. Абайласаңшы. Мен саған айтып тұрмын ғой. Ол жап жаңа. Орнына қой. Марин! Атанамның қолы бос емес. Сондықтан күні бойы Рубиге қараймын. Түкті қиындығы жоқ. Мен балаларды жақсы көрем. Руби, доғар. Альто, бәрі дұрыс па? Альто, Руби. Тоңазытқыштың есігі сынып қалған сияқты ашылмай тұр. Ғылыми тілмен айтсақ, бұл тоңазытқыш тым ескі. Ішінде сосыным қалды. Сәлем! Сәлем, Марин! Сәлем, Марин! Ой, Руби де осында екен.
Ренжмеңдер, достар. Оның сендерге барынша кедергі жасамауын қадағалаймын, жарай ма? Еш қарсылығым жоқ. Сенің қарындасың екен, демек біздің де қарындасымыз. Балақай қане келді, Вивиді құшақташың айтын. Руби, атуды доғар. Виви ренжімеш. Ештен етпейді, кішкене сабын көпіршіктері. Сен етпейді. Ашулы бабыл балақай шабуылдауда. Руби, доғар дедім ғой. Достар, бәрі дұрыс па? Он секунд. Марин, бұдан әріге шыдамаймын. Го-го, кішкене ғана қалды. Логик, екі есе жібер. 21 секунд. Алақай! Керемет. Зағырақ шыдаймын деп ойлап едім. Жарайт, құтықтауға сендердің кезектерің. Ей, әкел бері! Руби де бізбен ойнақсы келетін сияқты. Ойнасын, ол да құтықтап көрсін. Достар, қарсы емессің бе? Қарсы емес, біз тобымыз кез келген құтықтауға төтеп береді. Бәріміз бірге. Мен өте ақылдымын, Альтоның ақылы жоқ. Сондықтан біз командамыз. Дайынсыңдар ма? Кеттік. Ай-ай. Бір секунд аз. Бекерге болды. Руби құтықтай алады екен. Ай, берілдім, берілдім, жеңілдім. Руби доғар. Руби, доғар деймін. Доғар дедім ғой саған. Альто, ұят болды, кешірші, достым. Бәрі дұрыс. Руби тек қазір емес, бос емес пен. Мына жерге болады екен. Абайда, екей! Ай, алақай қашып кеттім. Сұмдық қой бұл. Біздің штаб пәтер. Бей берекет ретсіздік. Достар, кешіріңдерш, бәріне Руби кінәлі. Сен тыныш отыраласың ба? Доғар деймін, шашаттың ғой. Достар, ретке келтірсек қайтеді. Марин және оның достары. Бұл Мариннің тапаншасы, ол неге тоңазытқышта тұр? Руби, сондай тынымсыз. Бір бала қалайша осылай бәрін білдіруі мүмкін. Оған бас көз бол, Марин. Қолыңнан келеді ғой, иә? Әке, анашым, мен не істеп жүрмін, а? Қарындасым ғой. Не? Руби кетіп қалды ма? Соңынан жүзіп кеткен. Сені қуып жетті деп ойладық. Ал мен сендермен бірге қалды деп ойладым. Марин, міне тапаншаң. Руби де болды ғой. Қолтың асқышта қысылып қалыпты. Ал Руби оны алғысы келген сияқты. Демек, оның тұққасы жоқ қой. Мәссаған Руби. Марин, тоқтай тұр. Руби, қайдасың? Руби! Алаңды көріп келейік. Виви, барасың ба? Тоқтай тұр. Алаң, саябақ, негізгі көше, маржан алқабы. Я, Руби маржан алқабында. Не, шын айтасың ба? Гүлдер мені ешқашан ұятқа қалдырған емес, кеттік. Жарайт. Руби, қайдасың? Руби!
Достар, үйге тез жүзіп барып келейін. Үйге? Я, мүмкін Руби үйге барған шығар. Я, солай болуы мүмкін. Жарайды, біз іздеуді бастайық. Я, рахмет. Руби! Үйде жоқ сияқты. Алтын жылдыз мырза, бәріне мен кінәлімін. Рубидің қайтып оралғанын қалаймын, өтінемін. Марин! Марин! Мынау соның заты ма? Ой, мен жаман ағамын. Ал Руби бар болғаны ойнағысы келді. Марин, оны міндетті түрде табамыз. Сөйтіп онымен тағы да ойнайтын боласың. Я, оны таппайынша ешқайда кетпейміз. Дұрыс айтасыңдар, берілмеу керек. Жарайт, мүмкін анау жерді көрерміз. Ой, бұл не? Алтын жылдыз ғой. Не? Шын ба? Рас ба? Жүзейік. Ол қайда кетіп қалды? О, Руби! Руби, қайда кетіп қалдың? Сені барлық жерден іздедік. Кешірші, Руби, мені кешіресің бе? Қандай жақсы аға? Ия, біз шынымен де алтын жұлдызды көрдік пе? Ол арасында жоқ болып кетті ме? Бәлкім тілегімді естіп, бізге көмектескен шығар. Тілек? Ия, алтын жұлдыз бізге Рубиді тауып берсе деп тілеп едім. Қандай әсерлі десеңші? Танаш, әйтпесе тағы оятып алармыз. Маған ойын керек. Қане соққы? Мәс аған. Қарсы тұрам. Альто, бұның не? Соққыны жіберіп алдың ғой. Бәрі дұрыс па? Альто. Қандай әдемі қараш. Назарларыңа Playwing. Китті тап, бабыл жарысушы, дөңгелектің шуы, теңіз пакманатты жаңа ойын құрылғыларын ұсынамыз. Сендерді көптеген қызықты ойындар күтуде. Есте сақтаңдар, Playwing-сіз көңіл көтеру, көңіл көтеруге жатпайды. Түсім сияқты. Playwing, кереметте босын айт. Неше түрлі ойындар? Құрылғыны қалайда алуым керек. Playwing тарихтағы ең керемет зат. Ол ескі құрылғылардан 5 есе жылдам. Оны сатып аласың ба? Анам оны тым қымбат дейді. Менің де анам солай деді. Менікі де. Бабыл жарысушы қандай керемет. Құрылғыны қатталым келіп тұрғаны. Ей, достар, көрдіңдер ме? Теңізге саяхат 2 сатылымға шығыпты. Солай ма? Менде ойынның бірінші нұсқасы бар, екіншісі одан да жақсы. Қойшы, Playwing-тен жақсы қандай ойын бар дейсің? Я, қалғандары тым қызықсыз. Playwing қалу үшін барымды берер едім. Оны сатып алудың басқамалы жоқ па? Ей, одан да теңізге саяхатты сатып алайық та. Құрылғыға ақша жинасақ қайтеді. Бәріміз бірігіп пе? Я, жақсы ой. Меніңше қолымыздан келеді. Достар, неге мені көзгермей тұрсыңдар? Виви, маңызды жоспарымыз бар, бос емес біз. Жарайды, достар, теңізге саяхат екі нағыз керемет. Қайдағы бір құрылғылардан әлде қайда жақсы. Бұл қайдағы бір құрылғы емес, бұл Playwing. Жарайды онда. Сендерге мен сізде қызықты екен, достар. Виви! Виви! Менің не қалайтыным ешкімді де қызықтырмай. Неге қайтайын? Ого, Марин, бай екенсің ғой. Мұнда қанша бар? Кем дегенде 10 теңге бар. Ей, Альто! Ал сені кіші, ақшаң қайда? Мен енді...
Не? Бар болғаны 50 тиын ба? Енді түсінесіңдер ғой, тәттіге көп шығын кетеді, өте көп шығын. Плейвингті алуға ақшамыз жетпейді. О, қане қалай ақша табуды ойластырайық. Ғажайып сусын, ең керемет сусын. Тек дәмін татып көріңіз. Бар болғаны бір теңге. Бір стақаны. Қане? Ғажайып сусын, қанеки ішіп көр. Ол саған ұнайды, мен білемін. Сусын саған көңіл көтеркізеді. Ғажайып сусын, ғажайып сусын. Әлемдегі ең балғын сусын. Ғажайып сусын. Ғажайып сусын. Дәмін татып көріңіз. Ғажайып сусын, бірақ дейін. Бір стақаны. Басқаша көрсек қайтет. Ғажайып сусын, ғажайып сусын. Әлемдегі ең балғын сусын. Егер қатты шөл деген болсаң. Ғажайып сусынды алыңдар. Ғажайып сусын, ғажайып сусын. Әлемдегі ең балғын сусын. Ғажайып сусын, ғажайып сусын. Ғажайып сусын. Ғажайып сусын. Ең балғын. Қуатым таусылды. Шөлдеп барам, бір нәрсе ішіп алу керек. Я. Менде. Менде ішкім келеді. Басқа нені байқап көрсек екен? Виви, сәлем. Виви. А? Тіпті жауап бермеді де. Оған не болған? Ренжіп қалған ба? Әлі ренжіп жүрген сияқты. Аз қазаным шұрылдап жатыр. Я, менікі де, қарным ашып кетті. Достар, бәлкім барып тамақтанып келеміз, а? Я, бірақ оған ақша шығындауға тура келеді. Білем, бірақ жинаған ақшамыздан кішкене ала тұрсақ болады ғой. Әрине, қайтарамыз. Я, керемет ой. Я. Я. Керемет. Онда түскі ас ішіп келейік. Марин және оның достары. Жүйкі жүйелері тұтастай жүйкі жүйелері. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіңдер ме балалар, жағдайларын қалай? Алло? Балдырлардан жасалған желеме? Біраз уақыт алатын жұмыс. Не істеуге болатынын қарап көрейін. Енді не істесем екен? Әкешім, сенде бәрі жақсы ма? Бәрі жақсы. Балдырлардан жасалған желеге тапсырыстың көптігі сонша, жалғыз өзім жеткізіп үлгермей жатырмын. Жоқ, тағы да сол ма, сәлеметсіз бе, сізге де жел керек пе? Ойлап таптым. Тапсырысыңыз көп қой, солай ма? Оларды жеткізуге біз көмектесек қалай қарайсыз? Олай болса, міне, мекен жайлары. Сонымен қимылдайық. Ой, Мари. Тапсырысыңыз келді. Марин. Алақай. Абайло. Балалар, тағы да тапсырыс бар. Алға! Қанша ақша тапқанымызды қараңдаршы. Алғай! Есебім бойынша мұнда Плейвингті сатып алуға жеткілікті. Мен саған керемет шынымен де Плейвингті сатып аламыз. Е! Оның мақтасы тәтті. Тәтті мақта. Шынымен де достар сатып алайықшы. Қане? Е! Неткен дәмді, солай ма? Өте тәтті. Керемет. Анаған қараңдар, айналмақ. Айналмақ, айналмақ, керемет айналмақтар. Кан мырза, олар қанша тұрады? Я, бар болғаны бір теңге. Есесіне өмір бой айналатын болады. Кан мырза, бізге төртеуін беріңізші. Міне, қоймада тек екі құрылғы ғана қалды деп жазыпты. Мұндай жылдамдықпен кешке дейін бәрін сатып бітеді ғой. Сонша тезде. Енді біздің ақшамыз жетпей. Не, ақшамыздың бәрі қайда кетті?
Оларды жинауға көп күшім садық қой. Еңбегіміз еш кетті. Сәтсіз күн болды. Мынау балалар қой. Құрылғыны сатып алмақшы ма? Мойындауға тура келеді. Қолымыздан еш нәрсе келмеді. Осылай беріле саласың ба? Олар бәрібір бітейін деп қалды ғой. Достар, бір түрлі көңілім түсіп кетті. Менің де. Вивиді де қатты ренжітіп алдық. Жарайды. Бұл жерде қаншалықты ұзақ тұрсақ, соншалықты көңілсіз. Сау болыңдар. Үйге кеттім. Виви. Сонымен Гого, түкке тұрғысыз құрылғыларыңды сатып алдыңдар ма? Сатып алғымыз келді, бірақ ақшамыз жетпей қалды. Қалайша, бірақ сол үшін көп жұмыс істедіңдер ғой. Иә, мұнымыз ақымақтық болды. Жарайды, кездескенше. Жарайды, сау бол. Ғажайып сусынды іш. Иго кеттім. Кеттім үйге. Бұл Виви ғой. Ол не істеп жатыр? Мәссаған! Бірақ осынша ақша қайдан пайда болды? Көрдіңдер ме? Ал әкем ақша періштесі туралы хат өтірік деп еді, сонымен кімдікі дұрыс екен? Жоқ, Альто, ақша періштесі шынымен де жоқ. Бірақ ақша жинайтын ыдысымыз толып қалды. Қалай толғаны маңызды емес, кеттік. Балалар, тоқтаңдар. Ақшаның қайдан пайда болғанын білетін сияқтымын. Не туралы айтып тұрсыңдар? Мәселе мынада ғой. Не? Виви? Штаб пәтерге ақша жинайтын ыдыспен қалай кіріп бара жатқанын өз көзіммен көрдім. Бірақ не үшін? Ақшамыз жетпейтінін айтқанымда көңілі түсіп кетті. Неткен жомарттық десеңші. Виви! Ей, достар, енді не істесек екен? Ақшаны қайтарып беріп, оған әділетсіздік жасағанымыз үшін кешірім сұрауымыз керек сияқты. Я, дұрыс айтасың. Тоқтаңдар, одан да жақсы ойын бар. Бұл кім? Әлдекімнің ақымақ әзілі болмаса болды. Теңізге саяхат екі, бірақ қайдан? Виви! Достар, сендерсіңдер ме? Бұл бәріміздің саған ортақ сыйлығымыз. Анығын айтсақ, сенің сыйлығың. Иә, мұны бізге берген ақшаңа сатып алдық. Кешірші бізді. Кешір. Бәрі дұрыс. Менікі де дұрыс болмады. Сонымен қайтадан дос бола аламыз ба? Әрине. Ішке кіріп, менімен бірге теңізге саяхат ойын ойнасақ қайтеді? Керемет! Лоджитронның өмірге келуі. Ла-ла-ла-ла-ла-ла! Лоджик! Қайырлы таң, Лоджик! Марин, менің досым. Менің атым Лоджик. Сәлем. Лоджик, сен неге бір түрлі сөйлеп тұрсың? Менің атым Лоджик. Мен атақты ғалыммын. Тұра тұршы, Лоджик. Оған не болған? Өзі бір түрлі ғой. Сәлем, достар. Сәлем, Лоджик. Ал тағы не зерттеп жүрсің? Бірінші, терең су астындағы флора жайлы монографиям. Екінші, қант мақтасының атомдық салмағын анықтайтын формула. Үшінші, қарай көр. Достар, кеше теледидардан Бабл Рейнджерлердің жаңа бейін көрдіңдер ме? Міне, бұлай, бұлай. Бабл Рейнджерлер әлемді қарақшылардан қорғайтын батырлар. Олар билейт, бұлай, бұлай. Сенің қимылың дұрыс емес. Жарайды. Сәлем, менің атым Лоджик. Мен әйгілі ғалыммын. Сендерге Лоджик бір түрлі сияқты көрінбей ме? Иә, суретсіз кітаптардың барлығы ақыры оның миын құртып тынған ғой. Мүмкін ол жағымсыз бір нәрсе жеп қойған болар. Бұзылған ұлы оның миын ірімшік айналдырып жіберген ғой. Онда оны дәрігерге апарайық та. Оған бір нәрсе болғанына көз жеткізуіміз керек. Сонда олар сенің мен емес екеніңді білмеді ме? Білмей қалды. Керемет, жарайсың. Апатай, өзімен өз әттекке сауысқандар ғана сөйлесет. Біліп едім, Лоджик бұзылған ұлы жеп ауырып қалған. Достар, оны тез арада дәрігерге апаруымыз керек. Лоджик! Лоджик, Лоджик қой. Бұл қалайша? Шоқ! Робот па? Сен мұны шынмен өзің жасадың ба?
Әрине. Лоджик, ол саған қатты ұқсайды екен. Сенен ажырат алмас едім. Мен де. Айты болса сені ұлы жеп уланып қалды деп жүр. Ол ішінде мен де сенің айтқаныңның бәрін істей ме? Иә, қараңдар. Лоджитрон біздің штаб пәтерді тазалап шығыңыз. Нұсқаулық алынды. Штаб пәтерді тазалау. Керемет. Керемет. Ай, түсінбей тұрмын. Сендерші достар. Лоджик, маған көмектесші мына есепті шығаруға. Әрине, саған көмектесер едім, бірақ бәрібір теңдеуді қалай шешу керектігін түсінбей қаласың. Сондықтан өзің шеш. Иә, әрине. Көмегіңе рахмет. Достар, былай болсын, мен сендерге шығару жолын... Былай болады, әуелі жақшаның ішіндегіні шешу керек, содан кейін есептің басына қайта оралу керек. Енді түсінікті, көп рахмет. Ал, мынау ше? Мұны шешу үшін ана кітапты қарау керек. Мынау қалай? Мынаны да көре салшы. Сонымен жауап міне, әрі қарай. Айту, сенің сабағыңа көмек керек емес пе? Жоқ, рахмет, маған Лоджитрон көмектеседі. Болды, Лоджитрон жасасын, енді бейсбол ойнауға болады. Алақай! Рахмет! Лоджитрон, сен кереметсің. Дұрыс, мен ең кереметпін. Біз жеңдік, біз мақтамаз. Жеңіс деген керемет қой. Ал біз бүгін бәрін жеңеміз. Рахмет саған, Лоджитрон. Бізге жеңіс әкелген өзіңіз. Бейсбол физика мен математикаға негізделген. Егер ақылды болсаң ойнау оңай болады. Мұны білгенде Лоджитронның тобында ойнар едім ғой. Лоджитрон Лоджикке ұқсайтын шығар, бірақ екеуі екі түрлі. Қандай айырмашылығыңыз бар? Лоджик, сен спортшы емессің, мұны өзің де білесің. Бұл Лоджиктің жетілдірілген түрі ғой, Лоджик екі. Достар, бәлкім басқа ойын ойнармыз, а? Бірақ бұл жолы Лоджитрон біздің тобымызда болады. Жоқ, бұл бізбен болады. Бірақ бұларың дұрыс емес, енді біздің кезегіміз. Тоқта, тез арада тоқтатыңдар, жаман достар ғана төбелеседі. Достар, қойыңдар! Мен шынымен де жаманмын ба? Достар, Лоджитронды қатты жақсы көреді, бірақ оны мен жасап шығардым ғой. Сәлем, менің атым Лоджитрон. Мен керемет роботпын. Мен бейсболды жақсы ойнаймын. Менің достарым солай дейді. Иә, жақсы болған екен. Мен жай ғана керемет робот емеспін. Мен керемет ғалым, мықты бейсболшымын. Осыны 100 рет айттың ғой. Достарым мені ақылды, әрі бейсболды жақсы ойнағаным үшін жақсы көреді. Болды енді, жетеді. Мықты бейсболшымын. Сен ешқандай да мықты емессің. Сен бар болғаны менің көшірмемсің. Сені жасаған мен. Енді өкініп тұрмын. Менің атым Лоджитрон. Мен керемет роботпын. Мари және оның достары! Жасыл, жасыл, қызыл. Керемет қой. Альто, болсаңшы. Керемет, естідің бе, Альто? Сен шығасың. Виви, сен жасыл жарық деген сөзге дейін қозғалдың. Мен жай теңселіп кеттім ғой. Лоджитрон еш нәрсе етпейді. Олай бола береді. Болмайды. Ережені сақтау керек. Дұрыс емес. Дұрыс емес. Ережені сонша жақсы көрсең, неге соған үйленіп алмайсың? Ойнағым келмейді, ережені бұзам ба деп қорқам. Солай. Түкте көңілді емес. Көк киттердің ерекше қабілеті бар ма? Түннің ортасында киттер тоқтайды сол кезде. Сол кезде не? Сол кезде елес. Виви, алға қарап жүзу керек. Білем ғой, жай әңгіме айтып жатқан едім. Алға қарап жүр, бұлай қауіпті, болмайды. Рас айтып тұрмасың, болды. Қауіпсіздік бәріне маңызды. Маған тиісе бермеші. Кәмпит жей берме, кәмпит жесен семіріп кетесің. Орныңнан қозғалма. Тоқта, сабақ оқу керек. Ақымақ роботқа не қайтар? Сабақ, жібер. Болды, тоғар. Сабақ оқу. О,
ol bızılıp kalan siyahtı. Aa, sabah oku gerek. Dayın, bakanday bir jarım ay. Bırak soğan tatil. Abaylanız! Hey, osu dostardı mı? Önerdim öldüm tüsünbeydi oy. Sabak, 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 sabak. Logik! Kalın kalay. Logik! Olar Logik Romen oynap jürgen şıxar. Jalğız qalğan kezde mina jerdiñ tınış bolatınıñ bilmeppin. Logik, bizi alğan! Selem dostlar. Logik bizge kömektes. Logik Tron esine nadastı. Ne sonda qalay? Bizdiñ tapanşamızdı alıp artımızdan qalmay jatıp. Sabaq, sabaq oku. Ol buzılğan ulu jep qoyğan qoy. Wayımdamañdar. Bärin retteymin. Logik Tron uyqta. Jıldam. Jaman dostlar. Jazalau kerek. Hey! Mұның дұрыс емес, қап жұмыс істемей жатыр. Ол бұзылып қалған ғой, енді не істейміз? Жаман достар. Былай істейік, сендер оны ұстаңдар, ал мен қолыммен өшіремін. Жарай! Логик, өшір! Өшір! Жаман достар, жаман достар. Бәрі бекер, Логитрон өте күшті екен. Берілмейміз, Логитрон, үш жердегі жеті қосу екі. Бұл 23. Енді 43 қосу 21 қосу 36, әлемдегі ең жылдан балық қайсы? 48 қосу 21 қосу 36, 1044. Ең жылдан балық қылыш балық. 1235 алу 24 көбейті 35. 1235 алу 24. Электр қайдан алынады? Трек нүктесі дегене. 35 электр трек нүктесі. Жоқ. Маржан электр трегі. Жауабы бұл. Жауабы электр трегі. О, қараңдар, ол өшті. Қуаты таусылған сияқты. Логик, жарайсың. Бұл керемет болды. Сен бәрінен жақсысың. Логик, алақай, сен бізді құтқарды. Жә, қойыңдарш. Логик, сен шынымен де Логитронды жөндегің келеме, ол тағы бәрін бүлдірсе қайтесің. Уайымдама, мен оның бағдарламасына жаңа қауіпсіздік бағдарламасын қостым. Сондықтан жаңа Логитрон бұрынғыдан да жақсы болады. Онда Логитрон 2 тезірек жөнделсе екен, Логик саған көмектесейін бе? Онда маған құрал сайман жәшігінен балға кеперші. Қуана-қуана келем. Логик, мен де көмектесейінші. Мен де. Мен де. Мен де. Рахмет, достар. Сәлем, менің атым Логитрон. Мен керемет роботпын. Тыңшымен болған оқиға. Сонымен бұл аквабилдің нағозы. Марин, тыңшы деген не? Кеше жаңалықтарда тыңшылар туралы айтып жатыр еді. Оның не екенін түсінсем бермасын, бәлкім десерттің жаңа түрі шығар. Тыңшы бір үйімнің тапсырмасын, құпиясын білу үшін басқа үйімге жасырын кіретін агент. Сонда білмейсіңдер ме? Жасырын кіреді? Қалайша? Жалпы айтқанда, ол өзгенің ақпаратын ұрлайтын жауыздар. Жауыздар ма? Демек, тыңшылар жасырын түрде жұмыс істейтін құпия агенттер ме? Қалай ойлайсыңдар, қаламызда тыңшылар бар ма? Бар болған күннің өзінде басыммен бір ұрсам ендігәр тыңшылық жасамайтын болады. Әзіліңбе, үлкен әрі қорқынышты жауызға шаман келмесет. Альто, байла! Альто, кереметсің ғой! Басым соққы жасауға жаралған. Ой, немі өзін мақтап жүрет. Бұл жігіт бір түрлі кен. Бірақ абайла, Қан мырза сені бақылайтын болады. Ол осында екен ғой. Не жағдай, не болды? Абайсызда Қан мырзан доппен ұрып құлатқан сияқтыман. Не? Не дейсің, енді қайтсек екен жаман болды ғой.
Meningşe tezdirek jüzüp ketuvimiz kerek. Selam dostlar. Selametsiz be mırza. Kayda bara jatırsıñdar. Biz be alanga jüzüp baramız. Alanga ma kayda bol? Akıllı dostlarsıñdar goy söz solay ma? Sender mağan kömektesesiñdar goy. İya arine biz akıldımız bırak. Al sen oğan koza ädem ekensiñ. İya men ädemimin. Oñğa burılıp tık jüze berseñiz mektepti köresiz. Alañ sol jaqta. Aytıñdar sol jer jaqın ba? Eger ana jol men jüzüp barsañız ana qırlım jaqın bolat. Sol töte jol. Töte jol? Al kalanın ortalığına solay jet alan ba? Jok, bırak eger anau jerge jüzüp barsañız sol jerde sayabak ba? Ya jane ratuşa sayabakka tura karama qarsı tur. Al polisiya bölümşesi. Polisiya bölümşesi de ratuşada sayabaktıñ mañındağı alañda ornalaskan. Dostlar, sender sonday akıldısıñdar mağan köp kömektesiñdar. Endi oñay bolatın boldı. Rahmet. Sağ bolıñız. Әуелі оған бір түрлі болып көрінді, бірақ мен әдемісің деді. Демек ол жақсы. Я, оған қоса мен ақылдысың деді. Жоқ, ол бәрімізді ақылды деді. Мені де айтты ғой енді, мен ақылдымын өйткені. Мен берме. Аха, қазақ қан мырзаның халі қалай екен. Ой! Не? Теңіз қарақшыларының тыңшысы ма? Tanaş, tanaş. Dal hazır biz dağdıp turu abdem mümkün. Demek siz onun şunu mende tıngşı deyip oylaysız mı? Bırak sonday süygümdü bolıp köründü. Ya, dırs aytasın. Eger ol tıngşı bolsa, ülken äri korkınıştı bolu kerek edi qoy. Ya, bırak kala turalı suraqtar qoyıp, jawaptarın kompüterge engizip oturdı dep özlerin aytıñdar qoy. Ya, ol şunu mende solay istedi. Kalağa şabul jasamas burın qaraqşılardıñ destetin bilgilerin keleme. Sol kala turalı bärin bilu üşin tıñşıların jibered. Demek ol qaraqşı endi nesi sege eken? Aldımen onın qanşa aqparat jıñağanın bilu kerek. Kompüterin urlauğa tura keled. Ya. Kompüterin urlau kerek pe? Bul senderge tapsırma. Al men osında qalıp qalanı küzetem. Qalay oylaysıñdar ol şunı mende qaraqşı ma? Қатты кекеш екен, қарақшылар кекеш болады деп ойламаппын. Тыңшылар шын мәнінде кім екендерін жасырудың хас маманы. Ой, жоқ, қаланы басып алуға керек ақпараттың бәрін оған өзіміз айттық қой. Біздегінің не, мұны мен Виви сөйлесті. Жоқ, сен де, ратушаның қайда орналасқанын қарақшыға сен айтып бердің қой. Жаман болды, мөрді ұрлап кетсе қайтеміз. Жарайды, оған бәріміз бір-бір ақпараттан айтып бердік, әрқайсымыз айттық. Сұмдық болды, қарақшылар шабуыл жасаса не істейміз? Қатты қорқып тұрмын. Болды, жетет. Уайымдамаңдар, доғарыңдар, тапсырма бар. Майын және оның достары. Мұшан. Қарау. Дарыс. Кенштеримиз бар ғой. Не болды? Достар. Еш нәрсе жоқ, бар, я. Бәрімізді бірге суретке түсіріп берсеңіз деп ойлап едік. Негізі бұл камера емес. Қашыңдар, лазер сәулесі. Оның лазер сәулесі болғаны анық. Егер ол бізге тигенде, біз жоқ болып кетер едік. О, дәл тигізе жаздады. Несесіне оның тыңшы екеніне көзіміз жетті. Мен әдемісің деп айтты ғой, қалайша жауыз болуы мүмкін. Түсінемін, оның мейірімді екеніне сене бастап едім. Осы уақытқа дейін өзімен бірге лазер зеңбірегі бірге жүрді ғой. Ойлап көріңдерші. Сыртта біреу келе жатқан сияқты. Біздің штаб пәтерді басып алмақшы.
Kazak mına kabırgalar lazerdin soğısına tötep beremekin. Jok. Kalamızga şabıl jasauna jol bermeyim. Ya kolga tüstü. Kel ber, kaytar. Айдо, маған лақтыр! Та-та-та-та, нендік балақайлар! Айдо, баспен соқ! Ой, тентектер! Ай, таңша мырза қайдасыз? Осындасыз ба? Мұндасыз ба? Халде мына жерде? Анау жерде ме? Маңыз емес, Кан мырза сізді оңайлықпен жібере қоймас. Кан мырза! Міне, Кан мырза! Бұл қарақшыдан ұрлап әкел деген тыңшы компьютері. Оны алдыңдар ма? Марин керемет болды е? Соншама батылдық қайдан пайда болды? Білмеймін, бар болғаны қарақшылар штаб пәтерімізге шабуыл жасап жатыр деп ойлап едім, қатты ашуланып кеттім. Альто мәселені баспен шешуі мүмкін деп ешқашан ойламаппын. Рахмет. Ей, достар, бер қараңдар, тыңшы карта құрастырған екен. Міне. Мәссаған керемет, мұнда соңғы нүктесіне дейін бар екен. Керемет, достар, маған қаланы құтқаруға көмектестіңдер. Бірақ онсыз да қаланы біз құтқардық емес пе? Олай болса мен мына картаның көзін құртайын. Кан, орныңнан тапжылма. Демек сіз картографсыз ба? Да, дәл солай. Оқшау жердегі әртүрлі бөлімшелерге барып, солардың жер картасын құқық құрастырам. Лазер зеңбірегі не үшін керек? Бұл зеңбірек емес, қашықтықты өлшейтін құрылғы. Неткен дәлдік. Маған да осындай сатып алу керек. Сізді қарақшылардың тыңшысы деп ойлағанымызға кешіріңізші. Тыңшы? Кім айтты сендерге? Кетуім керек. Жұмыс бастан азат. Шаң тыңшыны ұстап алған кезімде маған алғыс айтатын боласыңдар. Күнәмізді жуып шаюға қалай көмектесе аламыз? Айтыңызшы. Алла, мама, мына көше қалай аталады? Негізі нақты атауы жоқ, біз оны штаб пәтеріміздің көшесі деп айтамыз. Бұл не қылған құқық құпия штаб пәтер? Біз маржандар қарауылдарымыз! Иә! Мама, маржандар қарауылдар дейсіңдер ме? Ей, достар, қараңдар! Аквавиль картасы аяқталды. Мәссаған қандай қызық. Ой, мына жерде штаб пәтеріміз бар. Көшенің атауына қараңдар. Маржандар қарауылдарының желек жолы. Мәссаған біздің құрметімізге көшені атады. Алақай, маржандар қарауылдары ең жақсы, неткен керемет. Керемет. Алақай. Мына жерде үйім жасыл қалжың бастар көшесінде деп жазылып тұр ма? Бұлай болмайды. Фильм Қазақстан ұлттық телеарнасының тапсырысы бойынша аударылып дыбысталды 2017 жыл. Теңіздің түбі басталды күн, біздің көңілді Марин жүр.